Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 16-шы дәрісіміз қашықтан оқыту технологиясы. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталатын боламыз. Қашықтан оқыту ұғымы, қашықтан оқытудың мақсаты мен міндеттері, қашықтан оқытудың артықшылықтары мен кемшіліктері, қашықтан оқыту формасы. Жалпы бірнеше жылдар бойы сабақтарда және лекцияларға қатысу, емтихан қабылдау және бағалау жүйесі дәстүрлі білім формасы болып саналады. Бірақ соңғы 10-15 жылдардың бойы технологияның дамуына байланысты дәстүрлі білім формасымен қатар қашықтан оқыту дамып келе жатыр. Қашықтықтан оқыту ұғымы бұрыннан таныс. Ол 19-шы ғасырдың ортасында сол замандағы ақпаратты тасымалдау, яғни почталық қызметті Америка Құрама Штаттары және Европада қандай да бір себептерге байланысты сабаққа қатыспаған оқушыларға қашықтан оқытуды талап еткен. Коммуникациялық технологияның, яғни 1920 жылы радионың және 1940 жылдары теледидардың дамуына байланысты оқытудың жаңа формасы кең масштабта пайдалануға басталды. Ал сұраныс білімнің дамуына және глобалдау процесінің басталуына байланысты 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарында пайда болды. Бірақ қашықтықтан оқытуға сұраныс 80-шы жылдары интернет желісінің пайда болуынан бастап көбейе түсті. Виртуалды өмірде біз қатынасамыз, ақпарат қабылдаймыз және сатып алуды жасаймыз. Қазіргі кезде жаңа технологиялар қолайлы және арзан болып келеді. Интернет арқылы қашықтан оқыту барлық әлемде түрлі білім бөлігі болып саналады. Қазіргі кезде Америка, Азия және Европа дамыған елдерінде осы қашықтан оқыту технологиясы кездеседі. Алайда 19-шы ғасырдың қашықтан оқыту бүкіл әлемді жаулап алды. Сонымен ал Қазақстанда қашықтан білім беру жүйесінің жұмыстары Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігінің 2010 жылғы 13 сәуірдегі оқу процесін қашықтан білім беру технологиялары бойынша ұйымдастырудың ережесі және Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 2009 жылғы 4 маусымдағы бұйрығымен бекітілген қашықтан оқыту технологиялары бойынша оқытуды ұйымдастыру стандарты негізделеді. Қашықтан білім беру жүйесі жалпы білім алушы мен педагог қызметкерінің жанама алыстан немесе толық емес жанама өзара іс-қимыл негізінде ақпараттық және телекоммуникациялық құралдары қолдана отырып жүзеге асырылатын оқыту. Қашықтан оқыту білім алушы мен жалпы ол кең мағынада алып қарастырсақ, бұл тыңдаушылар мен оқытушылардың бір-біріне кеңістікте алыстатылған оқу формасы. Ал тар мағынада қашықтан оқыту ұғымы тыңдаушылар мен оқытушылар арасындағы сонымен қатар тыңдаушылардың өзара белсенді ақпаратпен алмасуын қарастыратын және жоғарғы дәрежедегі қазіргі жаңа ақпараттық технологияларды пайдаланатын белгілі бір тақырыптар оқу пәндері бойынша ұйымдастырылатын оқу процесі. Қашықтан оқытуды оқу үрдісінде қолданудың мақсаттары мен міндеттері. Біріншіден, қашықтан оқыту сырттай оқу нысаны бойынша білім беру процесін сапасын арттыру. Оқу процесінің сапасына жедел мониторингті жүзеге асыру. Білім алушыларға білім беру бағдарламаларын білім алушының тікелей тұрғылықты жері бойынша немесе оның уақытша болатын жері бойынша игеру мүмкіндігін беру. Барлық оқу процесі барысында білім алушылардың өзін-өзі бақылауы. Білім алушы үшін кез келген ыңғайлы уақытта білім беру процесі үшін әртүрлі ақпараттық ресурстарды еркін пайдалану. Оқыту процесінің жеке бағытын күшейту. Білім алушының өзіндік жұмысын қарқындату. Инновациялық білім беру технологияларын енгізу арқылы оқытудың тиімділігін арттыру. Барлық білім беру жүйесінің озық сипатын, оның халық арасында білімді таратуға бағытталуын қамтамасыз ету. Оның жалпы білім беру және мәдени деңгейін арттыру. Білім сапасын бақылау жүйесі қолдану үшін жағдай жасау.
Қашықтан оқытудың жалпы артықшылықтары бар, сонымен қатар кемшіліктері бар. Бірінші, кез келген уақытта білім алу мүмкіндігі. Яғни, қашықтан оқытылатын студент, оқушы болсын, семестр төңірегінде материалды меңгеруге қашан және қай уақытта кірсетін өзіндігінше шеше алады. Өзіне жеке оқу кестесін құрастырады. Кейбір білім беру мекемелері студенттерге оқуын ұзақ уақытқа дейінгі қалдыруға және қайтадан білім алуына ақысыз оралу мүмкіндігін береді. Яғни, өз қалауыңыз бойынша білім алу мүмкіндігі. Яғни, білім алушыларға қарастырылымнан артта қаламын деп қобалжудың қажеті жоқ қатарластарынан. Сіз әрқашан күрделі мәселелерді зерттеуге қайта орала аласыз. Бірнеше рет видео дәрістерді көре аласыз, оқытушымен хат алмасып, және оны қайта оқи аласыз. Өзіңізге белгілі тақырыптарды өткізіп жібере аласыз. Ең бастысы аралық және қорытынды аттестациядан сәтті өту. Кез келген жерде білім алу мүмкіндігі. Студенттер үйден немесе кеңседен шықпай-ақ, әлемнің кез келген жерінде оқи алады. Оқытуды бастау үшін сізде интернетке қосылған компьютер болу керек. Күн сайын оқу ордасына бару қажеттілігінің болмауы, мүмкіндігі шектеулі жан үшін қолжетімсіз жерлерде тұратын, бас бостандығынан айырылып жазасын өтеп жатқан адамдар, кішкентай балалары бар ата-аналар үшін белгілі бір қосымша болып табылады. Яғни кез келген адам, кез келген жағдайда білім алуға ешқандай кедергі жоқ. Негізгі жұмысыңызға кедергісіз оқу. Сіз жоғары білім қашықтықтан бір уақытта бірнеше курста оқып аласыз. Яғни, ол үшін сізге негізгі жұмыс орнында демалыс алу, іс сапарға шығу міндетті емес. Компания қызметкерлері мен мемлекеттік қызметкерлер үшін корпоративті отыруды, яғни біліктілікті арттыру, ұйымдастыратын білім беру ұйымдары бар. Бұл жағдайда оқу еңбек өтіліне кедергі келтірмейді және меңгерген сұрақтарды бірден жұмыста қолдануға болады. Яғни сіздің жұмысыңызға еш кедергі жасамай, кез келген уақытта, кез келген тапсырманы алып орындап, сіз оқуыңызды жалғастыра беруіңізге болады. Оқытудың жоғарғы нәтижелері. Американдық ғалымдардың зерттеулеріне сүйенсек, қашықтан оқыту нәтижелері дәстүрлі білім беру нәтижелерінен кем түспейді, тіпті одан да жоғары. Қашықтан білім алушы оқу материалдарының көпшілігін өз бетінше оқиды. Бұл тақырыптарда есте сақтау мен түсінуді жақсартады. Ал білімді практикада жұмыста бірден қолдана білу олардың білімдерін бекітеді. Сонымен қатар, оқу үрдісінде жаңа технологияларды қолдану оны да қызықты ете түседі. Мобильділік, яғни мұғалімдермен, оқытушылармен байланыс әртүрлі жолдармен жүзеге асырылады. Ол онлайн болады, офлайн болады, электрондық почта арқылы, немесе әлеуметтік желілер арқылы. Кеңес кейде тіпті немесе жеке немесе сырттай кездесуден көрі тиімді және жылдамырақ болып келеді. Қашықтықтан оқыту арзан. Егер бір мамандық бойынша оқуды коммерциялық негізде жеке және қашықтықтан салыстыратын болсақ, онда екіншісі арзан болады. Студент жол жүру, тұру ақысын төлеудің қажеті де жоқ, ал шетелдік жоғарғы оқу орнында виза мен төлік құжатқа ақша жұмсаудың қажеті жоқ. Яғни жол шығыны, тамағы, тұрып жатып тұратын орынның ақшасы өз қалтасында қалады, көп шығынды қажет етпейді. Жайлы жағдайда оқу. Яғни қашықтан білім алушылардың аралық аттестациясы онлайн тест түрінде өтеді. Сондықтан да студенттерде оқытушылармен тест және емтихандарда кездесуде алаңдауға негіз жоқ. Субъективті бағалау мүмкіндігі жоққа шығарылады. Тест сұрақтарына жауаптардың дұрыстығын тексеретін жүйе оқушының немесе студенттің басқа пәндердегі үлгеріміне, оның әлеуметтік мәртебесіне және басқа да факторларға әсер етпейді. Енді осы артықшылықтармен қатар әрдайым кемшіліктер де болады. Бірінші, интернет желісіне қол жетімділігі және компьютерлік білім. Яғни қазіргі таңда ең негізгі проблема осы болып тұр, яғни интернетке қосылу өте қиын болып тұр. Сондықтан бұл ең бір кемшілігінің себебі. Мотивация одан кейін. Яғни мотивация аз болғандықтан оларда кемшілік болады.
Яғни қашықтан білім алушы барлық оқу материалдарды өзі оқиды дербес. Бұл ерік жігер, жауапкершілік пен ұстамдықты талап етеді. Сыртқы бақылаусыз оқудың қарқыны төмендейді. Яғни ешқандай бақылау жоқ болғандықтан. Техникалық мамандықтар үшін өте кемшілік бұл. Өйткені техникалық мамандықтарда фундаменталды ғылым жалпы бұл техникалық мамандықтар. Гуманитарлық мамандықтармен салыстырғанда осындай оқыту формасында аз сұраныс. Себебі техникалық мамандықтарды меңгергенде көп практикалық және лабораториялық жұмыстарды орындау талап етіледі. Сондықтан да қашықтан оқыту бойынша техникалық мамандықтар өте аз деп айтсақ болады. Және тағы да бір кемшіліктер, ол қашықтан білім беру коммуникативтік икемдікті дамыту үшін қолайсыз. Яғни қашықтан оқыту кезінде студенттердің бір-бірімен және оқытушылармен жеке байланысы аз. Сондықтан да оқытудың бұл формасы сыпайылықты, сенімділікті, командада жұмыс істеу дағдыларын дамытуға жарамайды. Практикалық бөлімнің болмауы, яғни көптеген практикалық сабақтарды қамтитын мамандықтар бойынша оқыту қашықтан оқытуда қиынға түседі. Тіпті ең заманауи тренажерлар болашақ, мысалға, мұғалімдерге, дәрігерлерге, техник программистерге тәжірибені алмастыра алмайды. Одан кейін шалғай өңірлердің қашықтығы. Яғни Қазақстанда шалғай аудандарда, бір ауылдың жеріндегі ауырларда интернет ұстаудың нашарлығы бұл қашықтан оқытудың кемшілігі. Ерекше қажеттілікті туындайды. Алайда оқысы келген адамдардың көбісінде интернетке қосылған компьютер жоқ болып қалады бұл шалғай өңірлерде. Одан кейін тағы біріне компьютерлік сауаттылықтың жеткіліксіздігі. Негізінен қазір көп адамдар компьютермен жұмыс жасай алады, сауатты, бірақ сонда да кейбір жағдайда ондай жағдайлар кездесіп қалады. Қашықтан оқытуды ұйымдастырудың формасы. Жалпы қашықтан оқытуды ұйымдастырудың онлайн, офлайн және вебинар түрінде ұйымдастыруға болады. Онлайн ол синхрондық оқыту деп айтуға болады негізінен. Онлайн режимдегі оқыту дегеніміз интернет ресурстарының көмегімен ағымдағы уақытта белгілі бір қашықтықта мұғалім экранын көру арқылы оқытуды ұйымдастыру формасы. Яғни белгілі бір чат, белгілі бір байланыс, жаңағыдай виртуалды тақталар және басқалар арқылы өзара іс-қимыл студент пен оқытушының нақты уақыт режиміндегі қатынасты қарастырады. Немесе қазіргі таңда біздер мысалға Zoom платформасы арқылы онлайн режимде сабақ оқытуды. Бұл үшін қашықтан оқыту жүйесінің чаттары немесе бейнеконференциялар қолданылуы мүмкін. Офлайн режимі асинхронды деп аталады. Яғни офлайн режим дегеніміз интернет ресурстарының көмегімен, яғни электрондық почта, WhatsApp желісі тағы да басқалар арқылы мұғалім мен оқушы арасындағы ақпарат алмасуды қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін оқытудың формасы. Яғни асинхрондық өзара іс-қимыл студент пен оқытушы нақты уақытта қарым-қатынаста болмаған жағдайда жүзеге асырылады. Бұл жағдайда қашықтан оқытудағы байланыстар жіберу тізімдерін немесе телеконференциялардың көмегімен электрондық почта бойынша хат алмасу арқылы ұйымдастырылады. Тек қана электрондық почталық емес, мысалға әлеуметтік желілер WhatsApp арқылы немесе басқа да көптеген білім беру порталдары арқылы кері байланыс орнату тағы сол сияқтылар болып есептеледі. Вебинар ол интернет желілерінің көмегімен семинар немесе тренинг өткізу формасы. Жалпы қашықтан оқыту тәсілімен оқытатын оқытушыларға және осы істе мүдделі басқа да адамдарға бірнеше талаптар қойылады. Бірінші, оқытушы компьютермен жоғарғы дәрежеде сауатты түрде жұмыс жасай білу қажет. Яғни ол компьютердің кез келген мүмкіндіктерін өзі қолдана білу, пайдалана білу қажет. Қашықтықтан оқытудағы мақсаттар мен міндеттері оның алдағы уақытта ақпараттық технология және коммуникация құралдарының негізінде дамуы туралы білуі қажет. Қашықтан оқыту технологиясын жетік білетін білім саласындағы қызметкерлерді оқушыларды таныстыра білуі қажет. Оқытушының ақпараттық құралдармен жұмыс істеуге іс жүзінде дағдылануы қажет. Оқытудың телекоммуникациялық құралдарын қолдану ісіне дағдыларын қалыптастыру, атап айтқанда
тұтынушылар арасында ақпараттар алмастыру және ақпараттық жүйелердегі ресурстарды пайдалануға дағдылануын қалыптастыруға жет. Жинақталған түрде оқу бағдарламасын құрайтын белгілі бір курстарды өткізуді ұйымдастыра білуі қажет. Оқу үрдісін қашықтан оқыту шеңберінде жүргізу ісіне жан-жақты даярлау, қашықтықтан оқыту жүйесі бойынша сабақ өткізу үрдісінде үйлестіруші болу қажет. Яғни қашықтан оқытуды жүргізетін оқытушылар, оқушылар, олар міндетті түрде осы талаптарды орындау керек. Өздері де білімді, сауатты, компьютермен дұрыс жұмыс жасай алатын жан-жақты ұстаз болу қажет. Қашықтан оқыту технологиясы бойынша оқытушының негізгі міндеті туындайтын мәселелерді қарастыру, мақсат пен міндеттерді қою, білім тәжірибелерді беру, ұйымдастыру қызметі, білім алушылардың арасында өзара байланысты ұйымдастыру, оқу процесін бақылау. Яғни қашықтықтан болғандықтан негізгі мақсат пен міндетті қоя отырып, білім алушылардың жағдайы өзара байланысын, кері байланысын ұйымдастыру, оқу процесін бақылау, қандай дәрежеде өтіп жатыр, жаңағы студенттер мысалға тапсырмаларын уақытылы тапсырды ма, қалып қойған жоқ па, немесе қаншалықты дәрежеде, соның барлығын бақылау отырады. Бекіту сұрақтары. Қашықтан оқыту дегеніміз не? Қашықтан оқытудың мақсаты мен міндеттері қандай? Қашықтан оқытудың артықшылықтары мен кемшіліктері? Қашықтан оқыту қандай формада өтеді? Және қолданылған әдебиеттер тізімі.